Облыс орталығында білімді ұлт терең білім, еңбекқорлық және отаншылдық тақырыбында тамыз конференциясы өтті. Оған 530-ға жоқ педагог қатысты. Атап айтар болса, қалалық және аудандық білім бөлімдерінің басшылары, білім мекемелерінің педагогтары мен ата-аналар қауымдастығының өкілдері жиналды. Конференция барысында цифрлық Қазақстан аясында өңірді дамыту, өңірдегі сапалы, сұранысқа ие білікті мамандарды даярлау мәселелері айтылды. Жиында облыс әкімі Нұрлан Нұрынхаев ұстаздарды жаңа оқу жылымен құттықтады. Баласын үйретуден жалықпай ұстаздық қылған мұғалімдер қауымы ұлабай өсиетіне адалдық танытып, салтын сақтап, дәстүрін дәріптеген саналы ұрпақ қалыптасуына аянбай қызмет етеді деп сенемін. Еңбектеріңіз жанып, шәкірттеріңіз осысын. Жаңа оқу жылы табысты, құтты, мерекелі болсын. Конференцияда аймақ басшысы биыл 1700 орындық 4 жаңа мектеп ашылатынын айтты. Сондай-ақ 2025 жылға дейін 5100 орындық 11 мектеп салу жоспарланған. Бұған қоса облыс аумағындағы білім әлеуетін көтеруге қатысты ұсыныстар айтылды. Қазірде өңірде барлығы 157 балабақша мен 202 мектеп жанындағы шағын орталық бар. Сондай-ақ 102 мыңнан астам оқушы 301 мемлекеттік жалпы орта мектептерде білім алуда. Өткен оқу жылында 274 түлек алтын белгі иегері атанса, 386 түлек үздік аттестатпен мектепті аяқтаған. Алайда ұлттық тестілеу кезінде 47% алтын белгі мен 58% үздік аттестат иегерлері 100-ден жоғары балл жинай алмаған. 2021-2022 оқу жылының қорытындысы бойынша облыстағы білім сапасы 68%, ауыл мектептері бойынша 66%-ды құрайды. Биыл Абай облысында барлығы 4714 түлек мектеп бітіріп, оның 3024-і жоғары оқу орындарына түсті. 1814 түлек грант иегерлері атанды. Сондай-ақ білім сапасын арттыру мәселелерін шешу жолдары да таныстырылды. Үлгерімі төмен балалар мен әлеуметтік жағдайы төмен отбасылардың балалары үшін цифрлы ұстаз жобасы жоспарлануда. Жиын барысында облыстағы үздік деп танылған білім беру мекемелері мен педагогтар марапатталды. Білім саласының ардагерлеріне де арнайы марапат табысталды. Ұстаздардың айтуынша, жаңа оқу жылындағы жаңа бастамалар жарқын өзгерістер әкеледі. Жаңа оқу жылын жаңа табыс пен үлкен шығармашылықпен жақсы деңгейде оқушыларымыздың білім сапасын жоғары деңгейде көтеру мақсатында бір жақсы жыл болады деп есептеймін. Біздің мектебімізде жалпы 40 мұғалім қызмет атқарады. Соның ішінде қазіргі оқу ағарту министрінің өзгерісіне байланысты қазіргі күні үлгілік оқу жоспары 365-ші сонда көптеген өзгертулер болды толықтырулардың. Бірақ біздің мектеп толық қанағаттанып отыр, мұғалімдеріміз қысқарған мұғалім жоқ. Өте көзқарасым өте дұрыс. Өйткен себебі қазіргі кезде бірінші кезекте тәрбие тұру керек. Сондықтан да біз өз еліміздің тәрбиесі ісін жақсы жүргізетін болсақ, өзіміздің патриоттарымызды, жас жетекшілерімізді тәрбиелеп, өзіміздің қазақ тілінің дамуына, мемлекетіміздің дамуына зор үлес қосады деп ойлаймын. Басқосуда жас мамандар да назардан тыс қалмады. Әр өңірден жиналған 13 педагогқа жас маманға аманат марапаты табысталды. Солардың бірі Знаменка орта мектебінің мұғалімі Жаннұр Серікқали. Оның ұстаздық салада қызмет еткеніне 5 жылға жуық уақыт болған. Енді мен бірінші рет келіп тұрмын бұндай тамыз конференциясына, сондықтан менің әсерім өте керемет, ғаламат деп те айтуға болады. Себебі небір екі жақсы адамдарды көрдім, қаншама адамдармен өзім танысып та үлгердім. Және осы конференциядан өзімнің аларым көп деп есептеймін. Әрбір жаңарған дүниеге біздің көзқарасымыз жақсы, оның үстеміне білім саласында көптеген өзгерістер әлі де керек, әлі де болып жатыр, және соның барлығын біз лайықты түрде қабылдаймыз деген ойдамын, және болашақта осылай жұмыс атқарамыз деп есептеймін. Ауқымды шара барысында өңірдегі білім беру ұйымдары саладағы жетістіктерін көпшілік назарына ұсынды. Оқушылардың озық ойлары мен ұшқыр қиялдары негізінде жасалған робототехника, қолөнер бұйымдары мен білім аясындағы жетістіктерінен ұйымдастырылған көрме келушілерге арнайы таныстырылды. Осылайша облыста алғаш рет өткен тамыз конференциясы ұстаздарға тың серпін берді. Шұғыла Сұлтанмахмұтова, Нұрлан Оразалин, Семей телеарнасы.